Сәлем достар, Дарику каналына қош келдіңіздер. Бүгін мен пончик дайындайтын боламын. Үй жағдайында өте оңай дайындалады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Барлық керек ингредиенттер осы видеоның астында болады. Ең алдымен ыдысқа қант, шым-шым тұз, 2 жұмыртқаны салып, жақсылап араластырып аламын. Оған жылы су және жылы сүтті құйып, тағы араластырамыз. Үстіне ашытқыны саламын. Енді аз-аздан ұнды қосып отырып, араластырып отырамын. Ұнды бірден барлығын қосуға болмайды. Осылай аз-аздан қосып отырып, қарап отыру керек. Үстіне еріп тұрған сарымайды қосып, жақсылап араластырамын. Енді қамырды 1 сағатқа жылы жерге қоямын. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Енді ұнды сеуіп, қамырды қоямын. Оны жақсылап осылай илеп аламын да 2 бөлікке бөліп, бір-бірден жаятын боламын. Міне оқтаудың көмегімен жаямын. Бізде шамамен 1 сантиметрдей қамыр қалыңдығы шығу керек. Енді керекті диаметрі бар домалақ пішінмен осылай кесіп аламын. Менде ол пиалай болды. Осылай кесіп алдым. Енді ортасында осындай кішкене тесіктер тесіп шығамын. Шлей үлкен қылуға болмайды. Енді осыны ұн себілген ыдысқа қойып, 10-15 минутқа қойып қоямын. Енді ысып тұрған майға осылай қуырамын. Тез піседі, сол үшін қасында тұру керек. Қызарып, әдемі болып піскен кезде келесі бетін аударып, пісіріп аламын. Міне пончиктеріміз дайын болды. Әрине менде бұдан да көп болып шықты. Қараңыздаршы, қандай күшті болып шықты. Енді менде осындай шоколадты глазурім бар. Соған осылай батырып алдым. Осылай батырып, үстіне осындай конфетти бар, соны септім. Әрине өзіңізге ұнағандай қылып әсемдесеңіздер болады. Менде үйде не бар, сонымен жасадым. Ақ шоколадпен де түрлі-түрлі қылып безендірсе де өте әдемі болып шығады, әрі дәмді. Енді мен қара шоколадты осылай сызып шықтым, үстіне құйып. Әрине ешқалай безендірмей, жай қант ұнтағын сеуіп шықса да өте дәмді болады. Менің пончиктерім осылай болып шықты, өте дәмді. Міндетті түрде балаларыңызға дайындап көріңіздер. Менің видеом сіздерге ұнаса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.